Облыс әкімі теміржол вокзалы ғимаратын, оның ішінде жаңартылған вокзал алаңын аралады. Биыл мұнда 45 миллион теңгеден астам қаражатқа жөндеу жұмыстары жүргізілген. Атап айтқанда, автотұрақ аймағы жөнделіп, ғимарат ішінде балалар алаңы да жабдықталды. Сонымен қатар, бала күтіміне арналған бөлмеге орын бөлу жоспарлануда. Здесь то же самое. Бізде вокзал деген тарығым қалыптасқан, бұл жер адамдардың пойызға мініп кету үшін ғана арналған орын сияқты болып елестейді. Бұл жансақ пікір, ешқандай ыңғайлы жағдай жасамаймыз, өзіміз қаласақ жасауға болады ғой. Мына жердегі үлкен алаңды әлі де болса түрлендіре түсу қажет. Кішкентай ғана қарапайым зат жерлестеріміздің көңілін көтереді. Автовокзалға келетін болсақ, облыс әкімі Ермек Маржықпаев жұмыстың сапалы атқарылғанын атап өтті. Енді автовокзалдың ішін әрлеу жұмыстарын бастауды ұсынды. Өйткені мұнда да әлі жұмыс көп. Міне, вокзалда қандай әдемі алаң пайда болды, бәрі жинаққа. Бірақ біздің теміржол вокзалының фонында бұл өте жақсы көрінбейді, сондықтан келесі тапсырма осы. Сондай-ақ облыс әкімі нысандардағы кейбір кемшіліктерге қатысты ескерту жасап, оны уақыт оздырмай жоюды тапсырды. Гүлмайдан Нұржанқызы, Аслан Абуталипов, Дархан Жібаев, Көкше, ақпарат.